Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елде COVID-19 вирусының таралуына байланысты халыққа үндеу жариялаған. Халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында ірі сауда объектілерінің жұмыс істеуіне шектеу, ойын, сауық, спорттық және басқа да бұқаралық шараларда, сондай-ақ отбасылық салт дәстүр шараларын өткізуге тыйым салынатынын мәлімдеді. Президенттің елде жариялаған төтенше жағдай режимін облыстың қоғам белсенділері бір ауыздан қолдады. Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік телеарналар арқылы халыққа жасаған үндеуінде жұдырықтай жұмылып індетпен күресуге шақырды. Өз сөзінде президент мемлекеттік комиссия құрылғанын, оны премьер-министр басқаратынын айтты. Барлық қажетті алдын алу шараларын жүзеге асырып, қоғамдық тәртіп қатаң бақылауға алынады және көпшілік қатысатын іс-шаралар тоқтатылатынын мәлімдеді. Облыс белсенділері мемлекет басшысының халыққа арнаған үндеуін қолдап, өз тараптарының сабырлыққа шақырады. Әр адамға байланысты да бір тарауы, тарамауы. Сондықтан әр адам өзі айтып жатқандай, анау дәрігерлердің айтып жатқан ұстанымдарын ұстау керек деп ойлаймын. Сақтану керек. Мұның енді тарамауын айтып жатыр ғой. Көп жер халық жиналған жерге, көпшілік жиналған жерге бармау керек. Барлық ең керек дүние бұл сақтық. Ол сақтық деген мысалға гигиенистік сақтық, қолды жуу керек, яғни барлық шараларды жүргізу керек деген сияқты. Сондықтан да менің айтарым енді бұған енді абыр жапсасудың керегі жоқ халқымызға. Бұл да бір келер кететін дүние шығар деп есептейміз. Ең бірінші педагогика саласында қызмет атқарғаннан кейін мен айтқым келеді, бүгін біздің Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің қабырғасында барлық сабақтар онлайн нысанында өтіп жатыр. Біздің облыс бойынша 13 аудан және біздің басқа қалаларда оқитын студенттер бүгін онлайн дәрістерге қатысты. Ол бәрі бақыланады. Ол дәріске қатысу үшін олар өздерінің электрондық пошта арқылы кіріп, сондықтан біз оларды тағы e-learning деген жүйе бойынша тәжірибелік тапсырмаларын тексереміз. Және тағы да айтып кетейін, қазақ халқы ешқашанда осындай қиын жағдайда өзінің тек қана жақсы мінезін көрсеткен. Сондықтан Наурыз мерекесі келе жатыр. Қазір біз соған дайындалып отырып, ерекше өзіміздің ұлттық тағамды қымызды ішейік. Қымыз ол адамның өкпесіне өте жақсы әсер етеді. Жалпы алғанда біз өзіміз қазіргі таңда жастар арасында бүкіл әлеуметтік желілерде де жастардың группаларына өздеріне көрген кезде айтып жатырмыз, ешқандай да жалған ақпараттарға сенбеңіздер, тек қана денсаулық сақтау министрлігінің таратқан ақпараттарын ғана оқи отырып, сол жердегі мәліметтерге сеніңіздер. Себебі қазіргі таңда елімізде көптеген провокаторлық ұйымдар өздерінің арам ойын жүзеге асыру мақсатында неше түрлі видеолар немесе жариялап жатыр, жарнамалар. Сондықтан да ондай нәрсеге сенбеңіздер деп біз және де кез келген министрліктен келген жарнамаларды біз тек қана өзіміздің әлеуметтік желімізде ғана салып отырмыз. Сондықтан да тек қана сенімді ақпарат құралдарынан көріңіздер деп айта аламыз.